Республикалық мектеп оқушылары мен колледж студенттері арасында 9-шы жазғы спартакиада мәресіне жетті. 4 ай бойы еліміздің барлық аймағынан қатысқан командалар спорттың 47 түрі бойынша өзара мықтыны анықтады. Спартакиада еліміздің бірнеше қаласында өтті. Соның ішінде 16 спорт түрі бойынша жарыстар Сыру өңірінде ұйымдастырылды. Оған 6000-нан астам оқушы мен студенттер қатысты. Спартакиада қорытындысында ең көп жүлде жинаған түркістандық топ шарса екінші орын Алматы облысының жас спортшыларына бұйырды. Ал үздік үштікті сырбойылықтар түйіндеді. 9-шы жазғы спартакиаданың мәреге жетуімен шын жүректен құттықтаймын. Өздеріңізге белгілі спорт ел намысы, бейбітшіліктің елшісі. Мінекей бүгін сонша біздің жас спортшыларымызда осы спортқа деген сүйіспеншіліктердің арқасында алаштың анасы сырда бас қосып, елдің ортақ тарихына қосқан сырдың тарихымен, шежіресімен осы күндері танысты деп ойлаймыз. Бүгінгі жарыс өзінің барлық діттеген мақсатына жетті. Баршаларыңыз осы күндері болашақта спорт арқылы елдің намысын биік тұғырларда көтеретін жас спортшылардың өсіп келе жатқандығын дәлелдедіңіздер. 47 спорт түрінен 57 жарыс өткіздік. Енді жаңа айтып кеттім, 6000-нан астам қатысушы қатысты. Барлық жарысты жоғарғы дәрежедегі төрешілермен ұйымдастырылып, 14 қалада, облыс орталық қалаларында ұйымдастырылды. Бұл тек қана бір ғана қалада емес, өйткені барлық облыстарды, қалаларды біз қамтуға бел буып осы бағытта жұмыс жасаймыз. Осы спортты болашақта мұнан да деңгейін жоғары ұйымдастырып өткізуге біз сол мақсатта жұмыс жасап жатырмыз.